Бүгін облыс әкімі Қуанышбек Ысқақов тұрғындарды жеке мәселелері бойынша қабылдады. Қабылдауға қала әкімімен қатар салалық басқарма басшылары да қатысты. Әдеттегідей үзіліссіз жалғасқан қабылдауға түрлі мәселе, қилы тағдырын тілге тиек еткен 40 тұрғын келді. Олардың барлығының сөз еткен тақырыбы мазалаған проблемасы тыңдалып, тиісті сала басқармаларының қатысуымен заң шеңберінде шешімін табуға жолданды. Кей мәселелердің шешілуіне уақыт керек. Мәселен, баспана тек кезекпен беріледі. Бұдан бөлек құқық қорғау органдарына қатысты мән-жайлар, әлеуметтік сала бойынша сұрақтар, жеке басқа қатысты мәселелер қозғалды. Бірқатары осы күні шешімін тапса, қалған деректер бойынша құзырлы орындарға тексеру, зерделеу тапсырылды.